Мен бүгін жұлдыз қонақтар жиналатын сай кешіндемін. Мадина Садуақасованың бүгінгі кешке киіп келген киімі қанша теңгені құрайды? Ал Дамелия Свиттің сөмкесінің ішінде не бар? Танымалдар арасында кімдер стилистің көмегіне жүгінеді? Бірге білетін боламыз. Сіздер бейнебаян түсіресіздер, концерттерге барасыздар. Үнемі стилистермен ақылдасып отыратын шығарсыздар? Міндетті түрде, әрине. Менің өзімнің жұмыс жасайтын стилистім бар. Көп жылдар болды, біз неше түрлі образдар жасап жүрміз. Негізі жастармен жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Өйткені мен өзім негізі өзгерістерді қатты жақсы көремін. Сондықтан жақында бір жаңа фотосессия болады, Құдай қаласа көресіздер. Тағы да шулатайын деп тұрсыз ғой бүкіл сайттарды. Қазір кішкене тыныш болып алсын. Сосын Мадина Садуақасова образ өзгеріп жіберді деген. Ойбай, қазір жүрегіміз үйренді ғой ондайға. Мадина, айтыңызшы енді бүгінгі кешке киіп келген көйлегіңіз туралы. Көйлек емес, бұл костюм, оверсайз. Мен Дубайдан сатып алдым. Соңғы коллекция, жаңа коллекция. Бағасы жасырын болмаса қанша? Мен Дирхамда сатып алдым. Сондықтан нау 2200 үсті, асты да солай 4200 дирхам тұрап. Теңгеге аудару керек. Негізі әдемі киім болса, бағасы маңызды емес қой. Мадина Садуақасовадан бөлек еліміздің шоу-бизнестегі кейірлер қауымы да ешкімге ұқсамайтын образ таңдап ерекшеленуге тырысады екен. Соның бірі Али Оқапов. Жеке стилистіңіз бар ма? Жоқ, нақты бір тұрақты стилист жоқ, бірақ кейбір жобаларда, мысалы, бейнебаяндар болсын, немесе үлкен концерт болса, немесе теле жобалар болса, онда кезерде әрине кәсіби мамандарды шақырамын. Бүгінгі кешке өте әдемі киім келіпсіз. Қай жерден алдыңыз? Интернет дүкенінен сатып алдым. Спортивный плюс костюм сияқты екен, иә? Иә, ол бір жағынан бір классикалық тұрғыда сияқты, бірақ өте ыңғайлы. Матасыдан ғайлы, мысалы созылады, сондықтан екі де бір деп айтуға да болады. Құпия болмаса бағасын айтылады па? Ондай қатты қымбат емес айтпақшы, бір шамамен 60-70 мыңдай. Негізі сіз мода қуалап кенесіз бе? Жоқ, өйткені оны қуалау мүмкін емес. Иә, әрине. Қуалаймын. Мен негізі фэшн блогермен ғой. Сол себептен қуалаймыз кішкене. Дамелия Свиттің контенті сән, стиль, мода тақырыптарына арналған. Фото, видео арқылы түрлі образда киіну нұсқаларын оқырмандарына көрсетеді. Киім әлемінде трендте жүрген соңғы жаңалықтарды фолловерлермен бөлісіп отырады. Енді осы 2022 жылдың түсі қандай болады? Негізі контрастын түс. Менің ойымша актуальный болады мына жылы. Именно яркий, такие пестрые цвета. Сенің тоже неше так. Оның ішіндегі фиолетовый. Оның ішіндегі фиолетовый, оның ішіндегі зеленый, такой яркий, электро. Менің ойымша солай болады. Бүгінгі үстіңде киімдерің туралы айтып кете аласың ба? Қанша алдың? Ойбай. Деген секілді. Иә, әрине. Мына пиджак ол папаның пиджагы. Ол кішкене бізде винтаж. Менің көйлегім ол туған күніме киген көйлегім Жакмюс. Мен негізі мына жерден сатып алдым оны. Менің ойымша скидкамен 150 мың сомасы соншама шықты. Аяғымда оффайт, тоже винтаж. Старая коллекция 2015 года и сумка Гуччи мамынікі. Сумканың ішінде не бар, құпия болмаса айта аласың ба? Сумканың ішінде бізде құрма бар, блеск, наушники, пудра, влажная салфетка. Менің ойымша ол қызға әдемі болуға және өзіне сенімді болуға заттары керек. Мен үшін ол жақсы парфюм және де блеск ерінмен жағатындалап. Лайфстайл блогер Аяжан Сәрсенбаеваның контенті де сән әлеміне бағытталған. Силда Ру осыдан 2 жыл бұрын YouTube-та мода тақырыптарында влог түсіретін. Қазір Инстаграмына жиі-жиі ерекше образда фото, видео жүктеп отырады. Бүгінгі образың туралы айтып кетсең, қанша алдың, қайдан алдың? Бүгінгі образ менде бұл тігінші тіккен корсет, ол ғажап деген брендтен, Зарадан жакет, лосины. Менде костюм тоже российский бренд, бұл корсет 101 кемін тұрады, либо 80 мін шығар, сол көлемде. Бірақ мен бұны бартерге аламын, так что маған тегін келді. Мерия Билованың образдары үнемі жұрт талқысында жүрет. Әсіресе блогердің стиліндегі соңғы өзгерістері біраз жұртты таңырқатқандай. Сен өзіңнің жеке стилистің бар ма?
стилист жоқ, бірақ та қазір осы өзім жеке стилистмен жұмыс жасап, өзімнің стилімді басқаша қырынан тануға тырысып жатырмын. Бүгінгі кеш осымен өз мәресіне жетті. Біз жұлдыздардың киімін қарап, бағалап талдадық деп ойлаймын. Сізге кімнің образы ұнады? Пікір қалдырып кетіңіз.